Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Бүгін біздің мектепте өтіп жатқан мектеп президентінің сайлауына байланысты оқушылардан сұхбат аламыз. Сәлеметсіз бе? Сіз өз даусыңызды бердіңіз бе? Қалай ойлайсыз, мектеп президенті қандай болу керек? Жалпы ол өзіне кейінгі інісіне болу керек, алғыр болу керек және өзі президент деген атына сай болу керек деп ойлаймын. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Сәлем! Бүгінгі көңіл күйің қалай? Жақсы. Сен өз дауысыңды бердің бе? Иә, бердім. Жақсы, сайлау қалай өтіп жатыр? Өте қызық. Жақсы, жауабыңа рахмет. Ендігі сұхбатымызды мектеп президентіне үміткер Жансерікұлы Ерасылдан алсақ. Ерасыл, көңіл күйің қалай? Көңіл күйім тамаша. Мектеп президентіне өзіңді ұсынудағы басты мақсатың неде? Өзім секілді оқушылардың терең білім алып, өнер мен спортты серік етіп, өсіп өркендеуіне үлес қосу. Жақсы, өзге де үміткерлерге айтар сөзің? Сәттілік, кім болса да мектепке үлес қосатын жақсы азамат болсын. Жақсы, жауабыңа рахмет.